Арма ардақтағайын эфирде қортынды жаңалықтар студияда Нұрлан Олжабайұлы алдымен аңдатпа. Аудан әкімдері бюджеттің орындалуы жөнінде облыстық мәслихат депутаттары алдында есеп берді. Толығырақ мен Фариза Асылбекова сәлден кейін баяндаймын. Ахмола облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері агенттігінің департаменті 2023 жылы шағымдарды қарау қорытындысы бойынша 21 кәсіпкерлік субъектісінің құқықтарын қалпына келтірді. Бұл жайлы сәлден соң мен Мақпал Ерғалиева баяндаймын. Сәкен Жүнісовтың 90 жылдығына орай ұстаздар мен оқушылардың арасында танымдық сабақ өтті. Бұл жөнінде сәлден соң мен Айымгүл Назарова баяндаймын. Алдымен ресми жаңалықтар, Қазақстан мен Қатар сауда және инвестиция саласын дамытуға басымдық бермек. Мемлекет басшысының Қатарға жасайтын сапарына қатысты сарапшылардың ойы осындай. Айтуларынша, қазір Қазақстанның инвестициялық тартымдылығы жоғары. Қатарлық бизнесмендер түрлі салада бірлесе жұмыс істеуге дайын. Қатар, араб түбегінің солтүстік шығысында орналасқан монархиялы шағын мемлекет. Халқы небәрі 2 миллион 700 мың адам, бірақ соның небәрі 350 мыңы жергілікті қатарлықтар, қалғаны еңбек иммигранттары. Жері кішкентай, халқы аз болғанмен ықпалы зор, өте бай ел. Сондықтан сауда көлемін арттырып, байланысты бекемдеу қай жағынан да тиімді дейді сарапшылар, бірақ мұнай мен газдың үстінде отырған елді шикізатпен қызықтыра алмаймыз. Оларға керегі біздің ауыл шаруашылығы өнімдері, ет, сүт, дәнді дақылдар, бірақ алысқа азық-түлік тасымалдау оңай емес. Біздің Қазақстан теңізге шығатын жолы жоқ болғандықтан біз тек Иран арқылы темір жол мәселесін қарастырып жатыр. Дегенмен біздің тез бұзылатын жаңағы ет өнімдері, жұмыртқа, бал, бұлар Катарды қызықтырғанмен бұларға біз өз уақытында жеткізіп беру мәселесі тұрады. Яғни бізде бұл жерде әуе кеңістігін пайдалануды және оны кеңірек дамыту мәселесі күн тәртібінде болу керек. Десе де логистикалық қиындықтарға қарамастан екі ел арасындағы алыс-беріс барыс-келіс артып келеді. Мәселен, 2018 жылы тауар айналымы небәрі 430 мың доллар болса, былтыр көрсеткіш 10 миллион долларға таяды. Оның жартысынан астамы экспорт, қалғаны импорт. Байланыс сан салада жандана бастады. Бұған қос тарап та мүдделі. Мұны Қатардың төртінші әмірі Тамим бен Хамад әл-Тани Қазақстанға 2 жыл бұрын алғаш рет сапарлап келгенде айтып еді. Тіпті сол кезде 12 маңызды құжатқа қол қойылған. Бұл сауда көлемін 7 есе арттыруға мүмкіндік бермек. Инвестиция саласында да жетістік мол. Қазір қатарлық қалталы бизнесмендер еліміздің биржасына кіріп жатыр. Тіпті жақында Қатар банкінің филиалы ашылады. Әрі мал шаруашылығын дамытуға ерекше ниет білдіріп отыр. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың мемлекеттік сапары кезінде жаңа инвестициялық жобаларға мән беріледі дейді сарапшылар. Глава государства. Мемлекет басшысы Қатардың ірі бизнесмендерімен кездеседі. Бұл пікір алмасып, түрлі бизнес жобаларды талқылау үшін керемет алаң болмақ. Яғни бір-бірімізге не бере аламыз, Қатарда немесе Қазақстанда қандай жобаларды іске асыруға болады, соның бәрі талқыланады. Әлбетте, олардың елімізге инвестиция құюға қызығушылығы зор. Өйткені ол үшін Қазақстан қай жағынан болсын қолайлы. Оның үстіне инвестициялық жобаларды өзара жылдам іске асыру үшін өткен айда Қатармен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру туралы заңдарға қол қойылған. Өткен жылы облыс аудандарына бөлінген қаражаттың 4,2 миллиард теңгесі игерілмеген. Мұндай жағдай жылдан жылға қайталанып келеді. Ал басты себеп мердігерлердің келісім шартта көрсетілген міндеттерін орындамауы, байқаулардың жүзеге аспауы. Бұл туралы облыстық мәслихат отырысында белгілі болды. Былтыр облыс бюджеті 99,2%-ке орындалған, ерілмей қалғаны небәрі 0,8% болғанымен теңгеге шаққанда 5,2 миллиард тұрап отыр. Яғни өткен жылы осыншама қаражаты ерілмеген. Нәтижесінде біздің өңір барлық облыстар арасында 12-ші сатыға түсіп қалған. Бұл ретте облыстық мәслихат төрағасы Бейбіт Жүсіпов жоғары биліктен демеу жоқ деп айта алмаймыз. Қажетті қаржылай қолдау уақытылы әрі көп мөлшерде бөлінеді. Мәселе қолда бар қаражатты дұрыс әрі тиімді пайдалана білуде дейді. Бір маңызды мәселе бұл 2021-2025 жылға арналған даму жоспарының нысаналы индикаторына қол жеткізу. Олар жалпы облыс бойынша 23 жылы ауыл шаруашылығы басқармасы мен құрылыс басқармасымен қосқанда негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштердің өсуі қамтамасыз етілді. Яғни дейсіздер, себептерін ауыл шаруашылығы былтырғы ауа жағдайына байланысты. Қалған бағыттар бойынша облыс, жалпы облыс бойынша индикаторлар орындалуы іске асты, бірақ аудандар бойынша
бұл индикаторлардың іске аспағын орындалады. Біржан Сал ауданында да миллиондаған қаражат игерілмеген, тіпті мемлекеттік бағдарлама аясында қолға алынған кейбір жобалар жүзеге аспай жолдарды жөндеу мақсатында басталған жұмыстар аяқсыз қалған. Мәселен, Мақпал ауылында құрылысы 2014 жылы басталған мектеп әлі күнге дейін ел игілігіне тапсырылмаған. Тек өткен жылдың өзінде аталмыш білім ошағының құрылысына бөлінген 23 миллион теңгеден астам қаражат игерілмей қалған. Және бұл Біржан Сал ауданының жалғыз кемшін тұсы емес. Республикалық бюджеттен бөлінген қаражаттың 173 миллион 796 мың теңгесі игерілмеген. Бұл жерде 58 миллион теңге Зазерное селосындағы су құбыры желісін реконструкциялауға бөлінген қаражат болатын. Жоспардың орындалмай қалуына мердігердің өз міндетіне салғырт қарауы себеп болды. Бұл 2 жылдық жоба. Жалпы құны 474 миллион теңге. Облыстық бюджет трансферті бойынша 127 миллион 910 мың теңге игерілмеді. Оның 90 миллион теңгесі Құдығағаш Макинка тас жолына жөндеу жұмыстарын жасауға бөлінген. Қазіргі таңда бұл іс сотта қаралып жатыр. 2021-2025 жылдары облыс дамуына арналған жоспардың мақсатты индикаторлары да аудан аумағында әлсіз жүзеге асуда. Аудан әкімінің міндетін атқарушы Жәнібек Қалиев сұрақтың астына алған депутаттар бюджетті жоспарлау барысында әр теңгенің тиімді жұмсалуына мұқият болу қажеттігін ескертті. Аталмыш мәселелер Бұланды ауданында да бар. Мәселен, халықтың әлеуметтік осал тобына баспана алу үшін республикалық трансферттен бөлінген 67 миллион теңге игерілмеген. Оның себебі мемлекеттік сатып алу порталының қолжетімді болмауы. Аудан аумағында несиелік және дебиторлық қарыз да пайда болған. Ал бұл бюджеттік заңнаманың бұзылуына жатады. Аудан жоспарының оң тұстарын айтар болса, алдағы уақытта ауыл аймақтарды дамытуға қомақты қаражат құйылмақшы. Алтынди, Никольский, Вознесенка, Капитоновка, Южная Рублевка и Бюрса айтып отыр, что родинадан да кем болмайды, сондай жоспарымыз бар. Оған да жаңағындай біздің жоспарларымыз бар. Пока мы берем отхан 7 миллиард, ол не инкі ғана республиканский бюджеттің берген ақшаларына. А енді қазір жаңағы біздің жоспарларымызды нетсе, қолдаса, біз тағы 10 миллиардтай ақша көріп отырмыз. Арлай, біздің жоспарымыз 15 миллиардтай. Ол жоспарлар әлі қолданылмаған. Бурабай ауданында да мәселе көп. Айталық, ішкі туристер санын көбейту жоспары орындалмай қалған. Өткен жылы ауданға 800 мыңнан аса турист келу керек болғанымен небәрі 234 мың адам аталмыш ауданға аяқ басқан. Туристік аудан үшін бұл көрсеткіш тым аз. Жалпы аудан аумағында орнығын барлық мәселелер бойынша тиісті жұмыстар атқарылып, шаралар қолданылады, деді аудан әкімі. Ал отырысты қорытындылаған депутаттар барлық ескерту түлер дұрыс қабылданып, алдағы уақытта бюджетті жоспарлау нақты әрі дұрыс жүзеге асады деген сенімде екендерін жеткізді. Фариза Асылбекова, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Ақмола облысында 10 ауылдың халқы тіршілік нәрін тасып ішеді. Жүзден астам елді мекенде орталықтандырылған су жүйесі жоқ. Мемлекет миллиондаған қаржы бөлсе де ауыз су мәселесі өңірде шешімін таппай келеді. Мәселен, Біржан Сал ауданына қарасты Үлгі ауылында мыңдаған тұрғын тіршілік нәрінен тарығып отыр. Толығырақ әріптесі Мұмсындық Наурызбаев айтады. Алпысты алқымдаған Ноғай Шарыпхан Үлгі ауылына осыдан 30 жыл бұрын көшіп келген. Содан бері ауыз судың азабын тартып келеді. Зейнеткер күнделікті тұтынатын тіршілік нәрін құдықтан тасып ішуге мәжбүр. Міне біз құдықтан әкелген суымыз. Жаңаған әкелдім осы. Шамамда келмейді, осылай әкеліп. Жеткенше мына су қатып та қалады. Осылай жібітіп қойып, қираған құрылыстың жанында қалған құдық. Содан әкеп отырмыз. Ауыз су мәселесінен әбден қажыған халық қайда барып, кімге шағымданарын да білмейді. Міне жалғыз құдық тұр, сол құдықтан міне мекеден 15 үй, құдықтан 2-лік, 3-лік, 4-лік су аламыз. Бәлен жылдан бел осылай ауылда су жоқ. Тіршілік нәрінен тарыққан жұрттың күні ауылдағы бірнеше құдыққа қарап отыр. Алыстан арба сүйреу әсіресе қыста қиын. Ауыл халқы суды күнделікті міне дәл осындай құдықтардан шелектеп тасып үнемдеп ішеді. Басқа амал жоқ. Оның сапасын да ешкім тексеріп жатқан жоқ. Ауылдағы су құбырын тарту жұмыстарына бюджеттен 551 миллион теңге бөлінген. Алайда мердігер жер қазып, құбыр жүргізіп қойғанымен одан бір тамшы су тамбайды. Олармен тілдесу де мүмкін болмады. Ал әкімдік жауапты компаниямен бірнеше жылдан бері соттасып әлек.
выходит новый поставщик у нас. Қазір су құбырын толық өткізіп беретін жаңа мердігер анықталды. Алайда олар осыған дейін жұмыс істеген компания барлық құжаттарды бізге беруі керек деп отыр. Өзімізде оларға хабарласа алмай қойдық. Дегенмен соған қарамастан барлығын осы жылы аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Мыңдаған халықты зар елетіп, ауыз сусыз қалдырған мердігер басқа аймақтардан да бірнеше жобаны ұтып алып, жұмысты аяқсыз қалдырған көрінеді. Ал жергілікті билік өкілдері мұндай жағдайдың алдын алуға қауқарсыз. Все на основании закона о госзакупках. Мұның барлығы мемлекеттік сатып алу туралы заң аясында жүзеге асады. Яғни мердігерлерді біз анықтай алмаймыз. Конкурс жарияланады. Компаниялар еліміздің барлық өңірлеріндегі тендерге қатысады. Егер қойылған талаптарға сай болса, жеңіп алады. Жалпы қазір Ақмола облысында 10 ауылдың халқы тіршілік нәрін тасып шеді. 100-ден астам елді мекенде орталықтандырылған су жүйесі жоқ. Ал әкімдік бұл мәселе кезең-кезеңмен шешіледі деп отыр. Сындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру шараларының нәтижесінде Степногорск қаласында Елорда мен Степногорск аумағында бірқатар бопсалау жасады деген күдікпен бір топ адам ұстады. Бірнеше ай бойы топ мүшелері қорқытып үркіту және күш көрсету арқылы жергілікті тұрғындарды негізінен өнеркәсіптік кәсіп орындарының бірінде жұмыс істейтіндерді сондай-ақ жастарды мобильді қосымшалар арқылы түрлі несиелер алуға мәжбүр еткен. Ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының жедел уәкілдері анықтады. Алған ақша мен тауарды өз қалаулары бойынша жұмсаған қазір 6 жәбірленушінің бар екені белгілі. Келтірілген шығынның сомасы 8 миллион теңгеден асады. Қабылданған шаралар мен қылмыстық әрекеттерді тіркеу нәтижесінде Елордада және Степногорск қаласында полиция қызметкерлері топтың 6 қатысушысын ұстады. Олардың 3-і уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бопсалау фактілері бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Тиісті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Биыл солтүстік өңірде қар қалың жауынымен қоса соңғы апталарда қатты жел тұрып, адам түгілі орман тоғайдағы дала жануарларына да оңайға соқпай тұр. Соңғы есеп бойынша Ақмола облысының аумағында 15 мың елік тіркелген. Өзен ауылының аймағында олардың саны 3 мыңға жуық. Жауапты сала мамандары қазір оларды қолдан қоректендіру жұмысын жандандыра түсті. Ауып келген еліктер ерекше бақылаумен қорғауға мұқтаж. Ол үшін инспекторлар мен қорықшылар жабайы жануарларды қорғау шараларын қолға алған. Жұмыс бір жүйеге қойылған. Мамандар ауа райының қолайсыздығына қарамастан жем апарып, оны еліктер көбірек шоғырланатын жерге орналастырумен айналысады. Совместно с егерской службой. Аңшылық шаруашылығының қорықшылық қызметімен бірлесіп, биотехникалық шараларды жүргіземіз. Атап айтқанда, Көкшетау аңшылық шаруашылығы аумағында өзен ауылы бар. Бұл елді мекен темір жол торабы маңындағы ағаштардың ішінде еліктерді қолдан азықтандырамыз. Жабайы жануарларға арналған жемшөп, басқа да азық, сыпырғыш, тұз жоспарлы түрде жеткізіледі. Облыс аумағында еліктердің аман есен қыстап шығуын қорықшылар ерекше бақылауға алған. Вывозим сено вот сейчас вот. 2-3 центнерде шөп әкелеміз. Сонымен бірге 300 келідей бидайдың қалдықтарында жеткізіп отырамыз. 50 шақты сыпырғыш әкелінеді. Аптасына бір рет осыншама азық жеткіземіз. Келіп қарап кетеміз. Жетпегенін толықтырып салып отырамыз. Биыл қосымша жем сатып алынған. Жабайы жануарларға бейжай қарамайтын аңшылар да өз үлесін қосады. Былтыр еліктердің саны 290-ға жуық болған. Олардың осыншама ауып келуін ешкім болжаған емес. Бұл жұмыс қар ергенше, яғни наурыздың соңына дейін жалғаспақ. Мақпал Ерғалиева, Вероника Цветкова, Алишер Шакубаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Облыстық мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департаменті лицензиялау жүйесінде қашықтан мониторинг жүргізді. Оның барысында Шортанды ауданы жергілікті атқарушы органының қызметінде заңсыздықты анықтады. Жер телімін беруден бас тартудың себептерін дұрыс көрсетпеген. Осылайша 7 азаматқа жер телімі берілді. Мониторинг кезінде өтеусіз жерді 10 жыл мерзімге пайдалану сұралған. Ал заңдық тұрғыда осы санатқа жататын жерді қолдану 5 жыл ғана. Десе де оны шешуге болады. 23 жылы 17 азаматтық құқықтары осылай қалпына келтірілді. Енді бұл жұмыс үзіліссіз жүргізілуде. Яғни ағымдағы жылда да осы қаңтар ақпан айларында 400-ден астам бұзушылықтар анықталған екен мемлекеттік органдардың қызметінде. Енді солардың негізінде де
жаңағыда қызмет алушылардың мүдделеріне зиян келтірілген жағдайда олардың құқықтарын қалпына келтіру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Мемлекеттік қызмет көрсетуден бас тартудың екінші талабы толық негізделмеген. Себебі сұралған жер телімі жайылым картасына енбейді. Тұрғындардың қажеттілігін қанағаттандыратын Шортанды ауданындағы жайылымдық жерлерді басқару жоспары осы жылы өз күшін жоғалтқан. Осыған байланысты департамент Шортанды ауданының әкімдігіне қызмет алушылардың құқықтарын қалпына келтіру туралы ақпараттық хат жолдады. Шортанды ауданының жер комиссиясы 7 азаматқа өтініштерде көрсетілген өтеусіз жер пайдалану мерзімдері жер заңнамасында белгіленген шектен асып кетуіне байланысты, сондай-ақ сұралып отырған жер учаскелері жеке ауланың ауыл шаруашылығы жануарларын жаю, халықтың мұқтаждығы үшін жайылымдық жерлерге кіретіндігіне байланысты, бау-бақша шаруашылығын жүргізу үшін жер учаскелерін беруден бас тартқан. Мониторингтің қорытындысы бойынша арызданушылар жер пайдалану мерзімін қысқарта отырып, жергілікті атқарушы органға қайта жүгінді. Оларға жер комиссиясы бау-бақша шаруашылығын жүргізу үшін жер телімдерін берудің мүмкін екені туралы қорытынды шығарды. Мақпал Ерғалиева, Сабырбек Шериязданов, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше ақпарат. Хабарымыз жалғастырамыз. Бірінші қаңтардағы жағдай бойынша 135 мыңға жуық азамат өз қаражатын бір жолғы зейнетақы төлемдерінен отбасы банк депозиттеріне жұмсады және осы уақытқа дейін ипотекалық тұрғын үй қарыздарын рәсімдеген жоқ. Тұрғын үй займын алу үшін қажетті бастапқы жарнаны жинақтаудың орташа мерзімі 6 жыл. Азаматтардың тұрғын үй жағдайларын жақсырту мақсатында отбасы банк депозитінде бір жолғы зейнетақы төлемдері қаражатын жинақтау мерзімін 3 жылдан 8 жылға дейін ұлғайтылмақ. Бұдан бөлек ерлі зайыптыларға отбасы банк депозитінде бір-біріне бір жолғы зейнетақы төлемдері қаражатымен толықтыруға мүмкіндік беру ұсынылады. Денсаулық сақтау министрлігі қызметтегі адамдарға қарсы бұл әрекеттерді мүлдем адамгершілікке жат және заңсыз деп санайды және заң шығару саласының құралдарын қолдана отырып медициналық персоналды қорғауды күшейтуге ниетті. Осылайша министрлік қылмыстық кодекске түзетулер енгізу арқылы медицина қызметкерлерін қорғауға бастамашы болуды көздеп отыр. Соңғы кездері медицина қызметкерлеріне шабуыл жасау оқиғалары жиі бола бастады. Денсаулық сақтау министрлігі қызметтік борышын орындау барысында медицина қызметкерлеріне шабуыл жасағаны үшін қылмыстық жауаптылықты көздейтін қылмыстық кодекске жекелеген норманы енгізуге бағытталған түзетулерге қайта бастамашылық жасайтын болады. Ұсынылған нормалар қылмыстық кодекс олардың кәсіби міндеттерін құрметтеудің маңыздылығын көрсете отырып, медициналық персоналды қорғауды едәуір күшейтуге арналған. Ақпанның 23 мен 25-і Астанада Орталық Азиядағы ең ірі робототехника чемпионаты өтеді. Мұндай көлемдегі робототехника бойынша чемпионат Қазақстанда алғаш рет өтеді. Былтыр чемпионатқа 1200-ге жуық оқушы қатысты, биыл олардың саны 2,5 есе көп. Оған әлемнің 10 елінен 3000-нан астам оқушы қатысады. Қатысушылар арасында көптеген мемлекеттерден командалар келеді деп жоспарланған. Гонконг, Біріккен Араб Әмірліктері, Түркиядан келетін оқушылар бар. Қазақстанды іріктеу чемпионаттары барысында квота алған 200 команда таныстырады. Мектеп оқушылары 6 мен 10, 10 мен 16 және 12 мен 18 жас аралығында 3 негізгі жас санат бойынша бақ сынайды. Чемпионатта роботтар ойынан басқа инновациялық жобалар байқауы мен төрешілер сессиялар қамтылады. Чемпионат жеңімпаздарының халықаралық жарыстары қатысуға лицензиялар, бағалы сыйлықтар және қазақстандық әрі шеттелдік жоғары оқу орындарына гранттар алуға мүмкіндіктері болады. Он 15 ақпанда кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл толады. 10 жылға созылған сұрапыл соғысқа 22 мыңнан астам қазақстандық жауынгер қатысса, соның 1000-дай Ақмола облысынан аттанған. Соның 60-тан астамы ерлікпен қаза тапты. Отты жылдардың тірі куәгерлері бүгінде өскелең ұрпақ өкілдерімен кездесіп, естеліктермен бөлісуде. Әсерлі кеш салтанат сарайы жанындағы қалалық үлгілік кітапханасы әзірлеген ауған соғысы тарих қойнауының бір парағы атты көрмеден бастау алды. Бұл кітапқа жалпы Қазақстанда сол ауған соғысына қатысқан ардагерлердің тізімі енген, қысқаша өмірбаяндары берілген.
Сонымен бірге естен кетпес естеліктер, полковниктің дара жолы атты фотосуреттер көрмесі де көпшілік назарына ұсынылды. Ақмола облысында ауған соғысының 700-ден астам қатысушысы тұрады. Кездесу барысында ауған соғысы ардагерлерінің ерліктері насихатталды. Аға ұрпақ отан алдындағы парыз, туған жеріне деген қасиетті борыштың не екенін кейінгі толқынға өздерінің басынан кешкен қиындықтарын үлгі ете отырып суреттеді. Афган жерінен шыққанына 35 жыл, соған орай биылғы енді үлкен іс-шаралар көп. Бүгінгі біздің афган соғысының ардагерлері мынау мектептерде бәрінде, колледждерде бәрінде мынау балалармен, жасөспірімен кездесу, ол жұмыстар жыл сайынғы болып жатады. Міне сол іс-шаралардың бәрін биылғы жылы өткіземіз. Ол жылдағы істеп жатқан жұмыстар. Ауған жеріне аттанған қазақстандықтардың 900-ден астамы ұрыс даласында ерлікпен қаза тапты. Үшеуі хабар ошарсыз кеткен еді. Бір сүйініштісі араға 30 жыл салып, Алексей Зуев есімді сарбаздың топырағы елге жеткізілді. Облыс бойынша 5 адам болды. Соғысқа қатысқан. Соларды байқаған кезде енді өмір деген өтіп бара тұр. Ал енді мынау біздің солардың ізбасарлары, мен ойлаймын мынау біздің Ауған соғысының ардагерлері деп. Өйткені арасында да бұл жігіттер 18 жасында әскерге шақырылып, бұларды әскери борышы деп, бұл жігіттерді сол өздерінің әскери борышын басқа елде, басқа мемлекетте атқарды. Сол жерде соғысқа қатысты. Біздің мынау осы өсіп жатқан жастарды отан сүйіспеншілікке, патриотизмге үйретеді. Кездесуге жиылған жастар ардагерлермен диалог құрып, түрлі сауалдарды ортаға салды. Күні кешеге дейін көпшілік қауым үшін белгісіз болып келген ауған соғысының жылнамасы отандық жаңа тарихымыздың ең қаралы парақтарының бірі болып қала береді. Даңқты батырымыз Бауыржан Момышұлы отан үшін отқа түсіп күймейсің дегені бүгінгі нақ біздің интернационалист жауынгерлеріміздің өмірімен тура қабысып жатқандай. Жалпы Ауғанстан соғысының ахуалы бүгінгі саяси тұрғысынан қалай бағаласа да, бізді олардың елге жасаған ерліктерін ешқашан да ұмытпаймыз. Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 35 жыл толуына орай жоспарға сай Ақмола облысының аумағында ауқымды шаралар ұйымдастырылады. Сондай ақ ардагерлерге қаржылай сыйақы да берілмек. Резагүл Шаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат. Ақмола облысының аумағында осапта күрт суытады. Аймақтың көп бөлігінде бұрқасын жүріп көктайғақ болады деген болжам бар. Жауын шашын облыстың оңтүстік бөлігінде сақталады. Сонымен қатар аймақтың барлық ауданында түнде сынап бағанасы 25-тен 30 градусқа дейін төмендейді. Күндіз 15-20 градус аяз сақталады. 14 числа. Ақпанның 14-ті ауа температурасы 5-10 градус, кей жерлерде 2 градусқа дейін аяз көтерілуі мүмкін. Ақпанның 15-нен бастап арктикалық антициклонның жақындауына байланысты күн күрт суытып, аптаның соңына дейін аяз болады. Биыл халық жазушысы, драматург мемлекеттік сыйлықтың иегері Сәкен Жүнісовтің туғанына 90 жыл. Мерейлі датаға орай өзі туған өлкеде түрлі танымдық шаралар легі ұйымдастырылуда. Соның бірі жазушының есімімен аталатын нөмір 18 мектеп лицейінде Аманай мен Заманай романындағы «Ана мен бала тағдыры» атты танымдық сағат өтті. Шара барысында дарынды жазушының өмірі мен шығармашылығы сөз болды. Сәкен Жүнісов парасат байыңмен қатар өнердің әр саласы бойына дарыған тұлға. Осыдан болса керек, қазақ зиялылары оны Сәкен сері деп атап кеткен. Домбыраның құлағында ойнап, әуезді әнде шырқаған. Спортқа да жаны әуез жан еді дейді зенгілестері. Танымдық сағатта аға буын өкілдері Сәкен серінің «Амана мен Заманай» романының желісіндегі зарзаман жайлы жан жақты айтып берді. Оқушы балаларға бір танымдық тұрғыда соны түсіндіру, әсіресе ананың рөлі қазақ қоғамындағы. Одан кейін оны жалғастырушы бала, немере дейді, мұны соны туған жерге жеткізу. Осы жерде қазақ әйелінің үлкен қайраткерлігі, қажырлылығы, мұны болмысындағы сондай кәдімгі ұрпақ тәрбиесіне деген, ұрпаққа деген жаны ашырлығы, отан сүйгіштігі, елге деген, жерге деген үлкен ұлы сағыныш. Ар жағында махаббат бар жерге деген. Міне соның барлығын осы роман арқылы жазушы паш еткен. Бұл танымдық сабақта оқушы балалар өздерінің сұрақтары арқылы, осындай сұхбат арқылы бір керемет жағы жазушының шеберханасына шығармашылық лабораториясы дейміз ба, көркемдік әлеміне дейміз ба. Міне соны заман, дәуір және белгілі көркем шығарма тақырып арқылы, соның құрылымы арқылы
түсіндіру мақсаты болды бізді. Сәкен Жүнісов өмірінің соңына дейін әдебиеттен қол үзген жоқ. Жазушы шығармашылығын халыққа, соның ішінде өскелең ұрпаққа берері мол. Біз Сәкен Жүнісовтің шығармаларына талдау жасауда. Бұл талдаудың басты идеясы осы отырған оқушыларымызға қазақ тарихында орын алған бұрынғы уақытты насихаттау ретінде ана мен бала арасындағы проблеманы оқушыларымызға түсіндірудеміз. Келген қонақтарымыз бізге Аманай мен Заманайдың басты тақырыбын түсіндіре кетті. Соның ішінде анасы Балзия мен балаларының арасындағы қарым-қатынасы. Сәкен Жүнісовтің 90 жылдығы аясында өткізілетін шаралардың легі әлі де жалғаса бермек. Айымгүл Назарова, Әлшер Шақубаев, Көкше ақпарат. Әрі-қарай әлем жаңалықтары. Біріккен Араб Әмірліктерінің қалаларында қатты жаңбыр жауып тұр. Ел билігі мектептер мен мемлекеттік мекемелерді онлайнға жіберді. Толассыз жауған жауын дүйсенбіде Дубай мен Абу-Даби қалаларының кей аудандарында су тасқыны мен көлік қозғалысының тоқтауына келіп соқтырды. Елде күн райына байланысты қауіптіліктің қызғылт сары деңгейі жарияланды. Біріккен Араб Әмірліктерінің ұлттық металлургиялық орталығы елдің бірнеше қаласы үшін ескерту жариялады. Дубай полициясы ауа райының қолайсыздығы туралы ескертетін СМС хабарламалар таратып, тұрғындарды шығанақ жалғаулығынан алыс жүріп, көлік жүргізу кезінде қарағы болуға шақырады. Білім беру мекемелеріне уақытша қашықтықтан оқытуға рұқсат берді. Әлемде 26 миллионнан астам электрокөлік бар. Бұл көрсеткіш 2030 жылға қарай 80 миллионға жетуі мүмкін. Тек тоқпен емес, қазір сутегімен жүретін көліктерде сұраныста. Мәселен, көлік өндіруде жетекші мемлекеттердің бірі Оңтүстік Корея 2040 жылға қарай сутегімен жүретін көлік саны 6,2 миллионға жеткізуді көздеп отыр. Сумен жүретін көліктер қолданысқа әлі толық енген жоқ, бірақ ондай көліктің үлгісі жасалады. Болашақта жанармаймен жүретін автокөліктерді электрлік емес сутекті қозғалтқышы бар көліктер алмастыруы мүмкін. 2015 жылы Жапонияның Toyota компаниясы сутегімен жүретін алғашқы автокөліктерді жасап шығарды. Сол жылдың өзінде 400-ге жуық көлік сатылған. Басты ерекшелігі, бір қуатталғаннан соң 650 шақырымға жуық жол жүре алады. Мұндай көлік сутегімен оттегін сіңіріп электр қуатына айналдырады. Осылайша оны қуаттандыруға уақыт жұмсамайды. Соңғы кездері сутекті қозғалтқышы бар көліктер Жапония, Корея, АқШ және Қытайда белсенді түрде енгізіліп жатыр. Швейцариялық компания 2 жыл бұрын теңіз суымен жүретін көлік құрастырды. Тіпті қуаттандыруды қажет етпейді. 4 орынды спорттық көлік небәрі 5 секундта сағатына 0-ден 10 шақырымға қозғалады. Ең жоғарғы жылдамдығы сағатына 200 шақырым. Көлік сұйық аккумулятормен жабдықталған. Ол кәдімгі тұзды теңіз суы негізінде дайындалған. 26 жылдан бастап азамат діттеген жеріне әуе таксимен жетуі әбден мүмкін. Бұған германиялық компания 2 жыл бұрын уәде берген еді. Өйткені көлік барлық талапқа сай. Дубайда өткен сынақ кезеңде әуе такси 5 минутта 200 метр биіктікке көтерілген. Кабинкаға 2 адам сияды және олардың қауіпсіздігі үшін арнайы парашюттер мен 9 қосымша қуаттағыш орнатылған. Жоспар бойынша 2030 жылға қарай әуе таксиі Дубайдағы қоғамдық көліктердің 4-тен 1-ін құрайды. Мұндай таксиді смартфонға арналған қосымшалар арқылы шақыруға болады. Ертең Ақмола облысының жеңіл атлеттері Иран мемлекетінің астанасы Тегеранда өтетін Азия чемпионатына аттанады. Қазақстан намысын қорғайтын Зелимхан Насыров пен Маргарита Назаренко жеңіске лайықты спортшылар. Ақмола облысының жеңіл атлеттері әртүрлі деңгейдегі жарыстарда жарқырап көрініп жүр. Осы орайда 30 жылдан астам бапкерлік қызметте жүрген Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы Василий Чуйконың да ерен еңбегін атап өткен жөн. Спорт ардагері жас толқынның жетілдеп өсіп келе жатқанына қуанады және солардан болашақта әлем олимпиада чемпиондары шығады деген үмітте.
Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Василий Чуйко бірнеше толқын жеңіл атлеттерді қанаттандырып шығарды. Ол соңғы жылдары заманауи талапқа сай салынған жеңіл атлетика манежінде жаттығу өткізіп, жанына рахат табуда. Прежде чем говорить о молодом поколении, 30 жыл ішінде Көкшетаудан талай желмен жарысқан желаяқтарды дайындадым. Солардың арасында Азия чемпиондары, олимпиада ойындарына қатысқан Мелешенко мен Дубицкийді мақтан тұтамын. Елімізде теңдесі жоқ, біз тұрған жеңіл атлетика манежінде жұмыс істеу бір ғанибет. Жас толқынға көңілім толады. Солардың арасында Зелимхан Насыров пен Маргарита Назаренко ел біріншілігінде жақсы өнер көрсетіп жүр. Азия чемпионатының жүлдемен оралатынына сенемін. Зелимхан Насыров ұзындыққа және биіктікке секіреді. Ол жақында Қазақстан кубогында спорт шебері атанды. Азия чемпионаты өте жауапты жарыс. Мен мұндай байрақты бәсекеге алғаш рет қатысып отырмын. Жаттығуды ширатып, күн сайын шеберлігімді жетілдірдім. Мақсатым жүлдемен оралу. 60 метрлік қашықтықта сынға түсетін Маргарита Назаренко да спорттық бабында. На Кубке Республики Казахстан. Астанада өткен іріктеу жарыстарында жақсы нәтиже көрсеттім. Бұл әрине ерінбей жаттығып бапкерім Василий Тимофеевич Чуйконың ақыл кеңесін алуымның нәтижесі. Соңғы жаттығулар өтіп жатыр. Амандық болса ертең Иранға ұшамыз. Жеңіспен оралсам деп армандаймын. Азия чемпионатында ел намысын қорғайтын жерлестерімізге жеңіс тілейік. Қалымбек Мұхамеджанов, Әлішер Шакубаев, Алмас Садуақасов, Көкше, Ақпарат спорт. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.